Ынтымақ, бірлік, келісім қазақ елі үшін ең асыл бақыт. Қоғам өкілдерінің пікірі осындай. Қазақстан этносаралық қағидасын берік ұстап келеді. Сондықтан еліміз халықаралық аренада бейбітшіліктің бесігімен тоғысқан мәдениеттер алаңына айналып отыр. Біздің бір ерекшелігіміз бұл этносаралық қарым-қатынас орнату, сонымен қатар оны бір конструктивті деңгейге шығару деген моделіміз бар. Сол жағынан шынменен Қазақстан тәжірибесі басқа елдерге қызықты болады деп санаймын. Біз жаңа Қазақстан құрып жатырмыз. Әділет Қазақстан құрып жатырмыз. Соның ең негізі іргетасы бағана бәріміз айтып жатқандай, ол не? Тыныштық, бірлік. Бірлік бар жерде, бағана тірлік бар.